Қымбат көрермен, ел жаңалықтарынан бірі. Ақпарат айта кетейік, күні кеше Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университетінде халық қаһарманы қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің құрметіне оқу залы ашылды. Кабинет ерекше құрылғылармен жабдықталған, ғарыштық дизайнда жасалған, онда ғарышкердің жеке мұрағатынан эксклюзив суреттер, скафандр, костюмнің түпнұсқасы, Айдын Айымбетовтің ғарышқа ұшқан скафандры, зымыран тасығыш макеті қойылған. Аудиторияның ашылуына ғарышкер халық қаһарманы Айдын Айымбетов, парламент мәжілісінің депутаттары және жастар қатысты. Шара барысында Тоқтар Оңғарбайұлы кішкентай бүлдіршіннің тұсауын кесіп, батасын берді. Бұл маған емес, сіздерге, біздің халыққа керек бұл. Болашағымызға керек, жаңа Қазақстанға керек. Осындай ойларыңызды іске аса беріңдер. Көп жаса беріңдер. Осы Сәкен Сейфуллин атындағы университетте неге аграрлық университетте осындай Тоқтар ағамен ашылды деген сұрақ болатын болса, онда біздің Қазақстанның негізгі драйвері экономикалық, ол ауыл шаруашылығы. Ал ауыл шаруашылығы ол космоссыз даму мүмкін емес. Сол себептен космостық мониторинг, осылардың барлығын жаңа мамандық қоса деген әдейі саясат ағамызды шақырып отырмыз. Осы университетке әдейі космостық мониторингтеу мамандығын ашса, осы біз жалпы Қазақстан осы космостық державаға айналсақ деген ой. Сосын жаңағы әрбір түкпірден келетін оқушылардың осы бір арманына деген кішкене болса да бір себепкер болсақ деген ойымыз ғой.